Атырау облысында құрылыс қарқынды. Мәселен, соңғы 10 айда 5107 пәтер пайдалануға берілді. Бұдан бөлек аудан мен елді мекендерде мектеп, балабақша, тұрғын үй салу жұмыстары қызу жүргізілуде. Жыл соңына дейін бірнеше нысан ел игілігіне пайдалануға беріледі. Атырау облысында қазір 20 мыңнан астам азамат пәтер кезегінде тұр. Тұрғындарды көп күттірмей баспанамен қамту үшін мұнайлы өлкеде тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Биыл бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінген. Сонымен қатар нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында Атырауда 9 қабатты 7 үйдің құрылысы басталды. Бұл тағы 630 отбасына қоныс тойын тойлауға мүмкіндік береді. Биыл 10 ай бойынша 672 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Оның ішінде коммерциялық тұрғын үй 211 мың шаршы метр, жеке тұрғын үй құрылысы 460 мың шаршы метр. Меморандумға сәйкес тұрғын үй пайдалануға беру жоспары 957 мың шаршы метр, немесе 8 мың пәтер. Былтыр өңірде тұрғын үй кезегінде 133 көпбалалы және жалғызбасты отбасына пәтер кілті табысталған болатын. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы да тізімде тұрған азаматтарға түрлі жеңілдіктер қарастырылған. Мәселен, көпбалалы отбасылар, мүгедектігі бар азаматтар мен жетімдер пәтер жалдап тұрса, оның төлемінің 50% отбасы банк арқылы үкімет субсидиялайды, дейді мамандар. Алдағы жылы осы Талғайрам ықшамауданынан, Береке және Самал ықшамаудандарынан көпқабатты тұрғын үйлердің құрылысы аяқталып жоспарланып отыр. Осы кезекте тұрған азаматтарға кезектілігіне сәйкес және осы шаңырақ бағдарламалар арқылы ипотекалық несиеме берілетін үйлер болып табылады. Сондай-ақ, биыл Жаңаталап, Сарайшық, Дәшін ауылдарында мектеп пен мәдениет үйінің құрылысы аяқталып, жыл соңына дейін тапсырылады деп жоспарлануда. Жұлдыз Тілеухан, Нұрбек Шайден, Информбюро, Атырау облысынан.